ертең қытайда азия ойындарының алғашқы жарыс күні басталады волейболдан ерлер құрамасы а тобындағы іріктеу кезеңінде бірінші ойын өткізеді сонымен бірге қазақстан спортшылары жағажайдағы волейболдан да бақ сынайды кестеге назар аударсақ таңғы сағат 8.30-да қазақстан құрамасы қырғызстанмен кезесет, ал 14.00-де нөл нөлде жағажайдағы әйелдер құрамасы индонезияға 19.00-де шри ланка командасына қарсы ойнайды ерлер құрамасы 7.00-де нөлде тимур лете спортшыларымен өзара мұқтынан анықтайды Үртеу сайыстарын спорт телеарнасы тікелей эфирде көрсетеді